балаларға 12 жастан бастап көруге рұқсат берілген фильм. Әбей, жаздашы! Асықпа! Бұл кезде асылдың қажет жоқ. Көрсетем саған қаз қалап ойнау керек. Ойна, әбей! О! Қаз! О! Бос е, ұрсаш! Тұрған! Ақ! Ой! Ой, дәбі сен! Сен жақсы ойнемадысың, ойнема дегесің бі? Ой! Мен былай барам! Қайсы ұрсам деген, ә? Мананы арғарай ұрсаш! Сөйтейін бәр? Иә! Болмай қалай! Эй, бұл саған аты мүскі біле білетін. Үсті бұрып атады бұл? Ой, ше, бұл ағын деп, бұл байды әнді. Бірден, өзің аты кірді біле білесің? Қой. Нәби, осы бар ғой. Аттардың шаппайтын үшін. Осы есіне де байлан сияқты. Сен оның қазір біліп жүрсің бі? Енді бізден басы қасында жүрген жоқ құзғын. А сен қанда өлесің? Онда ойлайтын несі бар? Оны бәрі біледі ғой. Демек, мен сөзім жарым бар екен бе? Әрине. Құр. Жөндеп-жөндеп ұрмайсың ба? Жақсылап түрпіне бұл. Жақсылап түрпіне бұл. Осын жамашардан ұшқайсың деген? Қайсың ұрсам екен? Бір шарғыр кізем атып бұл, не болды? Не болды, екі де бір болды. Жұмырғыр, кет! Ондай шарға атпымаса қылмайды. Қалтай, аяқ сен алдың ба? Яғ, не болды? керек жоқ емес. Е, демалсын керек. Қандас, мынаны алып кетіп орнына. Е, наби. Басқа бір сусын әкпеңізші. Е, наби. Аға мен бұны бардан өткізіп қойдым ғой? Бардан өткізіңіз ба? Басқа жақтан өткізіңіз ба? Шаруамыз жоқ. Наби. Сен қой ше алып. Наби. Орны одан да сұрап кетіңіз. Алып кетіңіз. Жақсы, онда ақшасын төлейсіздер. Төлеймін, өзім төлеймін. Өзім беремін. Тоқташы. Е, сілмеген арқа қалай төлейсің бе? Е, қой ше алып. Наби, не болды? Е, төлеймін өзім. Е, қандас. Е, арақсыз. Е, қандас. Е, тоқташы, қандас. Қандас төлеймін бе, құр? Е, оны атпады. Фигурасы ат екен бі? Қой. Қой. Аға жирем айдан фигурасынан айырма екен. Жаман айтты. Телефонын алайықшы. Телефонды алуға болады? Қош. Болады. Қашан аламыз? Қазір келеді ғой? Келе ме? Келеді, әзір бір айланып келеді. Сыраны алып келеді, сол кезде аласың. Ұршыма. Төн деген бұр. Көрсің сұры көрсің. Жыңның келе ме? Е, оны ақпалды. Е, ұрш. Кіргіз. Е, Нәби, емі болмай атыр ғой е. Сыра мен әдемі отырмыз, әдемі отырмыз. Е, қош. Арақтың әжет жоқ, қош. Алтай. Е, Нәби, жүрейміз. Сыра мен отыра білікші. Нәби. Нәби. Қош. Е, ренжін. Неге күрсініп жатырсың? Сен кетесің. Ал мен жалғыз қалам. Біржан, сен әкемізбен, анамызбен бірге қаласың. Олар сенің де әкең мен анам ғой. Я, бірақ енді менің ата-енем болады. Мен ол кісілерді өзімнің әкем мен анам сияқты сыйлауым керек. Иә, мен бәрін түсінем. Бұдан бұлай бұзақылық жасамаспын. Бір күннің ішінде көкем мен анамды ренжіттім. Гауһарды ренжіттім. Сыңғардан да айырылдым. Сен де тұрмысқа шығасың. Біржан, сен менің тұрмысқа шыққанымды қолдамайсың ба? Жоқ, мен саған шын жүрегімнен бақыт тілеймін. Рахмет. Тек сұңқарды ойлап, қайғыра бермеш. Айша, өтінем сені. Мені жіберші. Көкемен білдіртпей, сұңқармен қоштасайын. Жоқ, көкем сені ешқайда жібермесін деген. Сенші мен, Айжан. Мен бұдан бұлай сұңқарды көрмеймін. Кім білет енді оны қай жаққа алып кететінін? Біржан, жібер алмаймын. Көкемнің алдында өтірікші бола алмаймын. Ренжімеш. Бұл мен. Соңғы өтінішім болсын, Айжан. Өтінем. Мен сезіп тұрмын, көкем сұңқарды қазір-ақ сатып жібереді. көмбейге екен ғой. Дұрыс. Аламан бола ма? Жоқ, мен қазір жылқымен айналыспаймын ғой. Көп боп қалды. Айтпақшы, менің болашақ құдамның керемет бір сәйгүлігі бар. Мен соған айтып көрейін. Жақсы. Сен анау зауыттың жетпейтін бөлшектерін тездетіп жіберші. Жақсы ма? Келістік. Я, келіңіз. Рұқсат па? О, бәке. Ассаламу алейкум, шәке. Әлсалам. Түрлі өтіңіз, қайдан жүрсіз? Міне келіңіз. Құжаты жетіспейтін ақшаңыз. Қыркүйектің аяғында зауытты қабылда боласыздар. Уақытысында бітіреміз. Бәке, осы жұмысты да, ақшаны да қойайықта. Кеттік Сарыарқаға. Бәйгеге. Сіз ана сұңқарды алып жүріңіз. Мен көлікті ұйымдастырып берейін. Қалай? Үйе баруға болады. Бірақ сұңқардың иесі мен емеспін. Әлиханға сатып жібердім. Әлихан? Қалай? Олыңыз Біржан өкпелеп қаған жоқ па? Өкпеледі. Іші ашық болды. Құлым кезінен баққан малы ғой. Соның ақшасы. Алыңыз. Бәке, сіз Біржан мен Сұңқарға екеуінің достығына қиянат жасапсыз. Мұнақшаны Әлиханға қайтарып беріңізді, Сұңқарды Біржанға қайтарыңыз. Бермейді. Біз қол алысып қойдық. Бермейді дейсіз. Онда ол маған береді, құда. Құда? Кім құда? Біз құда. Сіз бен біз құда. Сіздің қызыңыз Айжан, біздің баламыз Азамат, екеуі сөз байласыпты. Шәке, сонда Азамат сізге кім болады? Азамат менің ана туған інім Сәкен бар ғой, соның баласы емес пе? А, солай ма? Солай бәке. Жүріңіз, анау Әлихан алып кетпей тұрып, барып, сұңқарды алып қайтайық. Жоқ, мен бармаймын. Бермейді. Бермейді дейсіз бе? Сен Біржанға ренжімес, жарай ма? Оның саған баралмағанына мен кінәлімін. Шын айтам, Гауһар, түсінші. Біржан қаз қиын жағдайда тұр. Жақсы білем ғой. Мен неше жыл жұмыс істедім сіз үшін. Неше жыл менен жақсы болдым үшін. Білем ғой. Кел. Наби. Анау, Шәкеннің алауына уыр деп жіберген Әлихан ғой. Білесің ғой сен. білесің бе? Маған бар ғой ол кезде ақша керек болды. Ақша. Бірақ бар ғой. Жақсы. Бірақ көре алмаушылығы басым ғой. Білесің бе, анау сұңқарға да қастандық жасағысы келді. Білем бе? Мен ана мұғалімнің келгенін білесің бе? Білем бе? Білесің осы көріп білесің. Білесің. Мен шаршадым. Кетем жұмыстан. Кетем. Бақты бұл мен Алихан, мен жұмыс істей алмай жоқ. Жоқ. Кейдесіне артық кетіп қалады. Білем ғой. Қатты кетіп. Мен өткендей жасаған. Екеміздің бір тыңдаған жоқ. Тыңдамай жоқ. Айттым өткенде. Ананы қос. Жоқ мен білем ғой. Мұнан ғой. Осы соңғы жылдар бар. Бәйгін аламай жүген кезімді сол. Бізді тыңдамай. Мені тыңдамай, сені тыңдамай. Сонда біз неменеге керекпіз ол жерді? Неменеге керекпіз ол жерді? Не құлшымыз? Анау, өткендегі жасаған тірлігі анау. Білем ғой, білем ғой. Сен бәрін білесің. Жүрдің ғой сол жерді өзің. Бәрін көріп жүрміз ғой. Көріп жүрміз ғой. Сен менен жақсы білесің бәрін. Наби, мен ана аттарды қимаймын, аяйым аттарды. Ондар аттар көрінген жетті, қолды. Қайда барсаң да ақтыр. Бірақ, Наби, ол жақта біз сияқты атбегілер жоқ деп ойлайсың ба? Біз сияқты атбегілер жерде жоқ. Басқа атбегілер бар шығар, дәл біз сияқты жоқ. Наби, қарындас! Тағы екі сұрақ. Наби, мен ана официант қызға хабарласайын, Қош, қазір шығамыз. Хабарласасын сөзді. Жоқ, қазір хабарласайыншы. Қоя тұр. Қоя тұр, біраз деген хабарласасын. Жүрген. Білесіп отырмыз бе? Жүрген. Шәкен? Иә, Гүлзия, өзіміздің Шәкен. Болашақ құдамыз болып шықты. Қалай? Болашақ күйеу баламыздың әкесінің туған ағасы екен. Оны не өз айтты ма саған? Өз жолықты. Енді Әлиханға жолығу керек. Иә, Гүлзия, ол да қыз да өз жолын тапты. Тәубе дейік. Иә, шүкір дейік, шүкір. Бақыт деген осы шығар. Аға маған жылдам жету керек. Ақша жағын ойламаңыз, қанша сұрасаңыз да берейін. Қайда бару керек? Тауға. Тауға де? Яға өтінен. Жан жолдасым алысқа кетіп бар жатыр еді. Сонымен құштас болуым керек. Жан жолдасың асықсаң, онда жарайды, қозайын. Дұрыстап не қылып, аяғы жем түсіп кетпесін. Қалайын Шек? О, жақсы Шеке, өзіңіз? Шүкір болады. Билард ойнауға келді ме? Иә, маған бір сусыннан құйшы, шөлдеген ауыт барар ғой. Жәке айтпақшы, өткенде бәйгеден атыңыз бірінші кетті ғой. Құттықтай. Рахмет, рахмет. Жәке? Ау? Мына жақта отырған Наби мен Алтай емес пе? Әлиханның атбегілері ғой. Иә, солар. Барып сөйлесек қайтады олармен. Жұмыстарын білет. Жақсы істейді. Білем. Пысық жігіттер жұмыстарын жақсы істейді. Оны өзімізге тартсақ, ана біздің атбегі Қайратпен жұмыс істей сала ма бұлар? Келіседі деп ойлаймын. жұмыстарын жақсы атқарып жүр. Біліп жүрмін, көріп жүрмін, жақсы жігіттер. Мен олармен барып сөйлесейін. Сен төлей бер, жарайды ма? Жасылан ол? Жәке? О, Жәке! О, Жәке, ассалаумалейкум, Жәке! Қалайсың, Жәке? Кеп отыр, Жәке! Ассалаумалейкум! Қалайсың. Жәке, кеп отыр. Не? Жалқына қойып, билер қойып өшкенсіңдер ме? Әшейін бейді бұлай, біраз дем алып қайта. Әкшке дем алай. Шар ұрып деген сияқты бай. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Жәке, мау! Қайға алып жатыр екесің, ақын өрім шапты ма? Шүкір, тәуба, ақын өрде, құлагер де бабында. Құлагер? Құлагер? Иә, құлагер. Жәке, сен де қатар екесің. Қазақта құлагер деген бір ағат бар. Сен құлагердің соңы шаңына да жетпейді ғой. Жігіттер, қазақта бірақ құлагер болды. Қол құсырып отыра берсің. Не үшін атпаптап жүрміз? Не үшін ат шаптыр жүрміз? Өзіміздің асыл тұқымды. Сіз бен біз болып, жаңғыртпасақ, кім істейді оны? Дұрыс айтып. Дұрыс айтып. Қарындас тамыр сыра. Жоқ. Рахмет. Жігіттер, мен айтайын дегенім. Ұзын сөздің қысқасы. Маған сендер сияқты. Жақсы атбегі жігіттер керек болады. Маған келсеңдер. Мұнауың жақсысын сөйкені. Алтай. Қоя. Жәге біз ойланайық. Алтай солаймыз ба? Иә. Сосын қауарласын. Ойланайық. Жігіттер енді ойланатын түгі де жоқ. Ақшанда жақсы табатын боласындар. Аттарында бәйген алып жатыр. Көріп тұрсындар бұл. Қанша дейміз? Алтай, қоя. Қанша? Алтай. Жігіттер, қанша болғанда мұна менің құлагер атты орталығымның мекен жайы? Естін. Келіңдер, ойланыңдар. Ертең күтем. Жәке? Хабарласамыз. Жәке? Жақсы. Бұда бір күттіген жағдай болды ме? Соны айтам я. Естейміз. Ертең бар ғой? Барайықтар, бәрін айтайықтар, кедекті ұл жоқтың. Сөйдеміз ба? Сөйдік. Оқта. Негізі бар бұл? Жәкеңдің де аттары жақсы. Құш, соңғы 10 бәйгін алды. Соңғы 10 бәйгіні Жәкеңдің аттары алды. Сөйттің ба? Онда ертең. Әліханға барайық. Әліханға барамыз. Кіреміз. Сен айтасың. Жоқ. Сен айтшы. Нәбей. Екеміз кіреміз де, екеміз айтамыз. Екеміз кіреміз де, екеміз айтамыз ба? Екеміз кіреміз де, екеміз айтамыз. Қартысына өзін сасайды. Бізді тыңдамаған деген, біз не білейін керек? Не істеп жұмысы жоқ? Болды, келістік онда. Келістік. Жәкең ойнап атыр. Жәке! Тағы сыра шейік. Шейік. Жүр. Эх, сұңқар! Сұңқар, сен бүгінден бастап менікі боласың. Қазір жаңа қораға барасың. Онда жаңа өмір басталады. Не олды, аға? Ой, су қайнап кетті. бір жарсыға даялдап суы толмасақ болмайды мана. Той, әттігене тез естек болар еді. Бірақ сен жолдасын қайда кеткелі жатыр еді, осы жолмен өтетін шығар, тауасып кете алмайды бар арай. Тауасып кетуі де мүмкін. Қашып жүрген қашқын ба не? Жоқ, ол ат. Ат? Кәдімгі мінетін ат ба не? Иә. Ой, сен жан жолдасым деген кеме, жаман көлігімді қинап жүрсем, ат дейді ғой, ат қашан адамға жан жолдас болып, сен де өзің бір қызық бала екенсің өзің. Иә аға. Ат деген кейбір жолдастардан да жақын болады. Не істейтін болдық, жүреміз ба? Е, көріп тұрсың ғой, мен қайда барам мен қазір? Кеттім мен жаяу. Жаяу тұрмасақ. Қайда жаяу кеттің бе? Иә, бар жаяу, бар. Деген ая мына қорлығы. Ереке, ертеппес бір мінейін. Сен сұңқарды міне алмайсың. Неге міне алмаймын? Мен бұдан да мықты тұлпарларды мінгем, Ереке. Мықты тұлпарларың болса, сұңқарды несіне сатып алдың? Ереке, сен білесің ғой, мен болған баяғыдан бері қызығып жүрмін. Көресің, келесі бәйге джипті кет, ол джип менікі болады. Салаймасын қар, алып бересің ба? Мынау не, аз болып жүр ма? Табыс аздық етпейді ғой, Ереке. Саған керегі сол ғой. Ереке, қош болды. Жігіттерім алып біткенше бір мініп алайын. Мықты болсаң, жайдақ мін. Мінем-немнесі бар? Мә, мін. Өй, чуғзам! Oldu mu Erekke? Erekke, assalamu aleyküm. O aleyküm selam Şaka. Kalışlar. Жақсы, рахмет. Assalamu aleyküm Şaka. Aleykümselam. Саған жүрсіз? Мен саған келдім. Бір әңгіме бар шұғыл, бер кел. Erekke, мен қазір. Жарат, Шаке. Сен мынау сұңқарды алыпсың ғой? Иә, сатып алдым. Сен енді оны маған сат. Шаке, сіз қалжыңдап тұрсыз ба? Ол маған кемінде 2 бәйге алып беру керек. Содан 50 мыңға сатам. Әлихан, осыдан 4 жыл бұрын менің алауыма дәрі салғаның есімде шығар. Қарымын қайтар деп айтқан шығар. Міне, соны орындайтын кез келген сияқты. Шеке, енді мен сізге басқат берейін. Әлихан, сен бергіш болсаң 4 жыл бұрын қайда болдың, а? Көп сөзді қайтесің. Мен сенен және бекерге алып тұрғам жоқпын. Ақшаға сатып алайын депті. Құтың ба? Ассалаумалейкум аға. Суққа атыс алдыңыз ба? Жоқ. Қалыңыз қалай келіп жасар? Ой, Бұржан, сен қалай келдің? Сұңқарға келдім. Көкен, сұңқарды сатам деген соң. Бір рет көріп байтен деп келдім. Жарайды. Дұрыс келгенсің. Сұңқарың соңғы рет бір көріп ал. Ол шәкеңдікі. Шәкен аға, рұқсат болса, сұңқарымды міне. Ана жотадан жүріп атайыншы. Міне қой, бала. Міне қой. Тұлпарларды сен сияқты нағыз жігіттер міну керек. Міне қой. Бар, мінде шап. Сау болыңыз. Сұңқарды қашан алып кетесіз? Сұңқарды ма? Ереке, сұңқарды мен бір жан үшін алдым. Түсінбедім. Сіз жаңа ғана Әлиханна сатып алдым деген жоқсыз ба? Иә, сатып алдым. Бірақ мен бір жан үшін алдым. Қалай? Жігіт пен тұлпардың достығын бұзбайық. Оны сен менен де жақсы білесің ғой, Ереке. Атам қазақ, ер қанаты ат демейме. Қазақтың кең даласының, тарқандығының бір белгісі болсын. Шәке, рахмет сізге. Ештеңе етпейді. Рахмет. Аман бол. Сау болыңыз. Алло. Сәлем, Гауһар. Түндегі жағдайды ма? Оны кім айтты саған? Әлібек? Мен саған хабарласам қорқып жүр едім. Түсінгеніңе рахмет. Иә, Әлібекке де рахмет. Жақсы, мен саған хабарласам кешке. Біржан! Қуана бер! Сұңқарың өзіңде қалатын болды! Түсінбедім. Қалай жаңа ғана Шәкен аға сатып алдым деп айтты? Иә, сатып алды. Бірақ ол Біржанның сұңқарға деген таза сезімін бұзғым келмейді деді. Нағыз ер жігіттің сөзін айтты. Шын айтасыз ба, аға? Әрине шын айтам. Ал қазір жылқы жаққа барайық. Мен саған бір құлымды көрсетемін. Құлым? Иә. Мен былтыр сұңқарды ешкімге білдірмей жылқыға қосып жүрдім ғой. Ал керек болса. Ол құлым демек сұңқардың баласы болды ғой. Дәл солай. Міне қызық, аға. Өмірі осылай. Айналып кере береді екен ғой, иә? Дәл солай. Дәл солай. Ал шап, кеттік. Чө, Сұңқар. Чө, шап. Сәлем, Гауһар. Сәлем. Көп күтіп қалдың ба? Әдеттегіден 2-3 сағат күттім. Қойшы, Біржан. 30 минутқа кешіктім. Отырай. Ештеңе етпе. Айтпақшы, мен мектепті қатты сағынып кеттім. Сол кездің өзін айтсаңшы. Ертең үй болғанда осы кезде де сағынатын боламыз. Тоқта, сен қандай үйде тұрсың, ә? Оған әлі ерте шығар. Болатын жағдайды айтудың айыбы жоқ қой. Кеттік пе? Біржан, бүгін киноға барғым келіп тұрған жоқ. Онда қайда барамыз? Қыдырып қайтайық. Салқын болса да күзгі қаланың келбеті басқаша ғой. Қыдырсақ та. Мектеп бітірген жылы осы саябаққа келгеніміз есінде ме? Иә, тәуелсіздік алаңында есінде. 10 жылдығымызға осында келсек қалай болады? Болады, ұйымдастыруға. Сосын мектепке барайық. Мектепке міндетті түрде барамыз. Тоқташ. Не болды? Сол кезде екеуміздің балаларымыз кім арап қалды? Кімнің балаларын айтып тұрсың? Біржан, қойшы сен де. Міне, таяқ жессің. Гауһар. Гауһар, екеуміздің болашағымыз жарқын болатынына мен сенімдімін. Мен де. Мен сенімдімін.